birthday. Салем, достар! Всем салют, друзья! Анахасео! Агарке! Чувствую! Сегодня модельдерімізден сұхбат аламыз. Hey! Студиямызда Кореядан келген модельдеріміз уже алдымызда. Ең алғашқы сұрағымыз. С Кореядан барып, қандай әсер алдыңыздар? Абай, давай не будем задавать такие банальные вопросы. Давай лучше задаем самые важные и интересные вопросы. Жарайды. Біздің Қазақстанда жеп жүрген беш бармақ нан Корей елінде жоқ. Сіздер тамақ жағынан қалай болды? Біз шыны керек тамақ жағынан қиналған жоқпыз, себебі тамақты біз көбінесе отельде жедік. Отельде біздің қарапайым жеп жүрген тамақтар болды. Бірақ ол жерде көбінесе шошқан еті болды. Бірақ ол шошқан етін демей, жаңа кафеге апаратын, кафеде тура столдың ортасында плита тұратын. Плитаға әкеліп сорпаны көп қоятын, жартылай піскен. Сол жартылай піскен сорпаны өзіміз қайнатып, ішінде тауықтың еті болатын, және әртүрлі көкөністе болатын. Соларды қайнатып өзіміз жейтіміз. Насчет еды мы разобрались, теперь одежда. Какую одежду вы одевали каждый день на репетиции? На репетиции у нас была строгая форма, это то есть обтягивающие штаны и обтягивающие чулки и обязательно высокие каблуки. Жане, келесі сұрағымыз, сіздерге сыйлық берді ма? Я бізге сыйлық берді. Конкурсының соңында бізге Дэл пакетпен косметика берген. Сол косметиканы әкеліп, жарты косметикамызды сыйлыққа тараттық. Какие у вас были отношения с конкурсантами? Например, теперь или там страсти или же наоборот? Ненавидели друг отношения между участниками были очень хорошие, мы общались, дружили, каждый день проводили время вместе, гуляли вместе. Негативных отношений вообще не было, все было на высшем уровне. Және келесі сұрағымыз, Кореяда жүрген кезде қай күн естеріңізде қалды және неліктен? Кореяда жүрген кезде ең есімізде қалған күні ол соңғы күн болатын. Себебі соңғы күнде автопати деген болған. Автопатида біз бәріміз жиналып, жаңағы соңғы күнімізді жақсы өткізейік деп. Бір-бірімізді қимай, былай айтқанда бір-бірімізді құшақтап, болды көп адамдар жылады, бізде қосылып жылады. Деп бір-бірімізді жаңағы айтып кеткенде қимай қоштасты. Кстати, Анель, мы в курсе, что вы стали первым ангелом Виктория Секрет из Казахстана. Каково это выйти в подиум купальников? Честно сказать, купальники выйти было очень сложно, потому что казах позлой. Жаңағы кішкене ұялдым. Было и такое, что хотелось передумать, но подумала и решила, что это
так сказать, большая честь, потому что не все, так сказать, могут попасть в этот показ на Victoria's Secret. Так я решилась и прошлась по подиуму в купальнике, хоть и казахпас, но было очень волнительно. И словами не описать. Очень круто. Девочки, поделитесь по секрету. А парни там какие? Прям как в сериалах? Парни, да. Даже лучше, чем в сериалах, если честно. Кыздар еще. Кыздар. Казах такой, ходит ты. Я дегенмен қанша жерден Корея қыздары әдемі болса да, бірақ қазақтың қыздарына жетпейді. Және қыздарымызды көп қинамайық, сұхбатымызды осымен тамамдайық. Және өздеріңіздің жалынды лебіздеріңіз жолдасаңыздар. Көрермендерге тілейтінім ол, алдарыңызға мақсат қойыңыздар, сол мақсатқа жетулеріңізге тілектеспін. Старайтесь, если будете стараться, у вас все получится. Сонда не сделай.